ондай адам жоқ. Өйткені жақсы көрсем айтам. Тоқтап қалу деген жоқ. Дзюдошы болмасам, бәлкім әнші болатын шығармын. Бір кездерде болған, әттең ай деген нәрсе. Неге осылай болды екен деген. Бірақ енді барлық нәрсе уақытымен өтеді екен. Олимпиаданы ұтқан кезде, екінші орын алған сәтімде жылағанымды білемін. Одан кейінгі көз жастың бәрі айтуға келмейтін жерлерде ол басқа да. Құлшылық барысында деген сияқты. Ол көз жасты енді көбінесе айтпайды ол нәрсені. Күрес барысында 120 секундтық бір уақыт қалатын болса, ол жерде енді ұтылып жатсам, мен барымды салып ұтуға тырысып, лақтыруға тырысам, енді 120 секундта лақтыра аламын деп ойлаймын. Ең соңғы 1000 теңгем қалар болса, садақаға жұмсар едім. Қоғам ұят деп шешім қабылдағаннан кейін, ол ұят нәрсенің бәрі ұят болып көрінеді. Оны ақтап шығару деген бір ақымақтық деп ойлаймын енді. Санасы болмаса. Атақ, абырой, ақша ол адамды өзгертеді. 50 жылдан кейін спорт жағынан мен таниды. Спортты қойғаннан кейін де артымнан жақсы сөз айтатындай бір амал істеймін деген ойдамын мен. Отбасым сағынам, анамды, әкемді сағынам. Өйткені біз әрқашанда жолда жүреміз. Жолда сапарда жүргеннен кейін отбасыдан кішкене алысырақ жүргеннен кейін сол жаққа алаңдап, сол жақты сағынып сөйтіп тұрамыз. Тек қана еңбек деп айтар едім. Еңбектің түбінде бір жетістік бар екеніне бір өзім ақыл қосар едім. Өзімді жақсы көремін. Білем өзімді қандай адам екенімді. Өзімнің ішкі жан дүниеме, өзімнің осындай жаратылысыма мен өзім қуаныштымын. Өйткені өзімді жақсы көремін. Қатты жақсы көремін.